Құрметті оқырмандар, каналыма қош келдіңіздер. Қазақ тіл каналының дамуына үлес қосып жатқан әрбір жанға алғысым шексіз. Каналыма тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Рахмет. Сенбесе ақталма, көрмесе мақтанба, бермесе өтінбе, жеңбесең өкінбе. Бар болса тасынба, жоқ болса ашынба. Үмітің серігің, ақылың көрігің. Ешқашан қамықпа ұмтылған жарыққа. Алдымен кіммен дос болуды анықта. Ғұмыр қысқа дейміз-ау, ғұмыр қысқа. Тоқтайтынын білмейміз қайсы тұста. Қысқа ғұмыр қамшының сабындай-ақ, ұқсайды екен пыр етіп ұшқан құсқа. Өткен күннен өкініш бар ма сірә, оралмайды мейлі күл, мейлі жыла. Жақсы әйелдің қадірін өлгенінде білерсің, жақсы туыс қадірін көмгенінде білерсің. Аяқ қолдың қадірін ақсағанда білерсің, 30 тістің қадірін қақсағанда білерсің. Қызыл тілдің қадірін тоқтағанда білерсің. Күнәсі жоқ адамды жамандаған тіл жаман. Шындықты біліп тұрып, жалғанды қоштаған сөз жаман. Жамандарды жақтап, жақсыларды даттап шыққан жүз жаман. Жаманды жақынсынып есепке алма, айырып туысқанды өсекке алма. Жетем деп осыменен мұратыңа, тұлпарды айыр бастап, есекті алма. Өмір-ай, өмір неткен қатал едің, қинайсың, бірақ шыдап жата бердім. Шыдамның да шегі бар, білші соны, неге мені улы оғыңмен ата бердің? Өмір-ай, өмір неткен қатал едің, бір емес, 10 қиындық қатар бердің. Біреуінен шықсам мен екіншісі, қиындықтан қиындыққа бата бердім. Өмір-ай, өмір неткен қатал едің, енді маған тиіспеші жата бергін. Орныңда болсам егер мына сенің, өз-өзіммен тып-тыныш жатар едім. Өмір-ай, өмір неткен қатал едің, мен сенен талай-талай таяқ жедім. Жайыма қалдыр мені, ей өмірім, сен одан да мына маған бата бергін.